Достар, сәлем! Сәлем. Бүгінгі біздің челленджіміз: тек розовый тамақтар сатып аламыз, соны алатын боламыз. Қараңыздар, біздер даже розовый болып киініп алдық, алып кеттік. Вот Айсәуле уже тауып жатыр розовый. Так, Не мынау? Тележку дай. Мармелад. Вот такие мармеладки бар. Так, мына жерде не бар екен розовый? Розовый, не вижу ничего. Сама по себе. Мына жерде розовый заттар бар. Как раз вот мындай аламыз. Так, кеттік, қызым. Не бар тағы розовый? Розовый чипсы. Вот розовый чипсы алып жатырмыз. Екі штук алдық, себебі Айсәуле мен Жасмина таласады. Что есть еще розовый? Здесь чипсы. Мына жерде, қараңыздар, розовый киндер нашла. Такой. Вау! Айсәуле мынандай шоколад тауып алған. Аямай нәнін алыпты. Другого не было. А что, маленького не было, Нет. что ли? Кеттік, ал басқа жерден қараймыз тағы бірдеңелер не бар розовый. Давай сок бірдеме қарайық. Давай. Розовый не бар? Что здесь Что у нас тут розовый? розовое есть? Вот Вот это мында. мам. Смотри. Розовое? Розовый тоже. Да. Кеттік дальше. Сок алдық біздер. Поэтому сокты кері Руки алған отвалились. Жоқпыз. Бери. Айсәуле, смотри, что здесь я нашла. Фан. Кеттік. Что это? Айсәуле, где розовый? Давай соны алайық. Ага, давай крабты алайық. Вот одну. Вот это или вот Кириешки, да. Осыны ал. Все розовый бери. Давай, краб аласың ба? Ну, зачем? Это одно и то же можно сказать. Да? Ну ладно. Что еще розовый есть? Достар, біздер дальше кеттік. Біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуға ұмытпаңыздар. А. Қазір біз кассаға барамыз. Вот, вот мында да есть мелкие какие-то вещи. Опять мармелады, Шоколады. Шоколады. Вот. Мамба? Мамба? Біздер мына жерден тағы розовый нәрсе тауып алдық. Айсәуле шоколад тауып алды. Көрсет давай камера. О, шоколад. Қараңыздар, много вещей набрали розовых. Ну, просто киндер. В общем, мына жерден киндер тауып алдық. Давайте киндер алайық. Вот это розовыйға жата ма? Он так говорит, как будто мы нас не знает. Больше миллиона. Это Без миллиона. такой вот розовый. Но не, розовый жата ма, жатпай ма? Нет, это Нет, больше да? оранжевый. Больше оранжевый, да? Айсәуле, смотри, печенье, ура! Бери. Печенье нашли, наконец-то. Давайте вот этот, одну киндер возьмем. Ну, здесь Мгм. вот розовый нашла я. Вот, Покажи. вот розовый. Не очень розовый. Сонымен біздер болдық жинап, в общем. На вторую кассу пошли. Кассаға барамыз. Где касса? Вот здесь касса. Біздер, в общем, кассаға келдік. Все розовые вещи покупаем. Хороший. Розовая еда. Қайдамыз біздер? Алтындардамыз, да? Бұл жақта, вау! Еще половина бізде пакетте жатыр, басқа не жерде. Это еще купили мы. Біздер алдық сок, чипсы, мынандай чипсы алдық. Екі чипсы алдық. Так, еще вот фан, Еще чипсы? Еще один чипсы. Надеюсь, Кириешки. бәрін ашпаймыз. Қайсы, көрсет? Көрсет камераға. Кириешки тоже розовый. Мармелад. Ну-ка, покажи. Мармелад алдық. Короче, біз ана Нән шоколадты алған жоқпыз. Оның орнына мына Альпен Гольдты алдық, тауып алдық. Маленький Печенье. шоколад, печенье алдық. Фрутоняня. И мынандай Фрутоняня алдық. Екі Агуша, штук. қыздар жақсы көреді. А, еще Так, мынандай Киндер Сюрприз алдық. Мынау, правда, здесь вот розовый нашли, здесь көрінбей тұр да. Все. Где папа? Где папа? Біздер басқа магазинге келдік. Мында розовый нәрселер көп екен. Таптың ба? Мында хунхун. Розовый тоже. Фрут астыңғы жағында бірдеңе бар розовый. Қарашы, осылай. Это сладкая вата дейді. Бұл бұл. Давай, аламыз ба? Давай, слушай. Айсәуле, мынандай көрсетші. Мынандай алып тоже. И вот Скитлс розовый есть, оказывается. Skittles. Приходит. Да. Вот, жинадық. Ощущение, как будто это сейчас пакет порвется. Короче, екі пакет розовый тамақ жинап алдық қой. Мына пакетті біз Фикс Прайстан алдық, мына пакет Алтындардан алдық. В общем, екі пакет шықты. Сонымен, достар, біздер тамақтарымыздың бәрін алып болдық. Бізге, біздің каналымызға тіркеліп, лайк басуға ұмытпаңыздар. Келесі видеомызда біз осы тамақтардың дәмдерін көретін боламыз. Келесі видеомыз АСМР розовая еда деген видеомыз болады. Осы видеодан кейін қалып қалмаңыздар. Сау болыңыздар, рахмет бәріңізге.